Шығыстағы Көкпекті ауданында мал шаруашылығы дамып келеді. Бүгінде аудандағы төрт түлік саны 175 мыңға жеткен. Мемлекет ұсынған бағдарламаларды тиімді пайдаланған шаруалар өз қожалықтарын өркендетіп қана қоймай, әлеуметтің әлеуетінің артуына да үлес қосып отыр. Өңірдегі тілшіміз Мерей Мұратханқызы тарқатады. Көкпекті ауданындағы үш ірі шаруа қожалығының бірі Көкжайық ауылдық округінде орналасқан. Елігінде 1100 бас сиыр мен 300 жылқы бар. Шаруалар мемлекеттік сыбаға бағдарламасы арқылы 30 миллион теңге несие алып, ірі қара санын тағы 178 басқа көбейткен. Егін шаруашылығы да қатар дамып келеді. Тынымсыз тірлік техникалардың жаңаруына ықпал еткен. 2016 жылы мысалы бір күз айында бір жаңа комбайн алдық. 740 ғой, есіл деген, өзіміздің қостанайда шығаратын. Оны осы январ айында бір К700 алдық Ресейден. Тойота әкелу керек аламыз, сельхоз машина, селкадар. Сондай-сондай енді жұмыс ретімен ақырындап алып жатырмыз, техникадарымыз басынан бәрі жаңа. Қожалық басшылары 70 ауылдасын жұмыспен қамтып отыр. 10 жылдан бері мал бағып келе жатқан Мұрат Серғазин жақында баспаналы болды. Енді бірі өз армандаған көлігіне қол жеткізді. Таңмен таласа тұрып төрт түлігін өргізетін малшылар өз кәсібіне адал. Қазақпыз ғой, малмен айлансамыз енді. Арнайы осы ауылға көшіп келдім, Жансары ауылынан. Қамсамет етіп отырады, енді көмектесіп отырады ұжымынан. Соны үй алып берді. Жалақымызды ай сайын алып тұрамыз. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін сезінген шаруалар Ағой ауылының өркен жаюына үлес қосып келеді. Жас ұрпақтың игілігі үшін мектеп ішінен музей ашып берді. Өрендердің спорттық сайыстарда топ жаруына жағдай жасап, шығындарын көтереді. Айтуларынша, ауылды көркейту баршаға ортақ іс. Мектеппен ғана шектелмей, бұл шаруа қожалықтары ауылға да көмек, үлкен көмек көрсетіп жатыр. Былтырғы жылы клуб салып берген, жолдарды тазалап, қысты күні былтырғы жылы свет тартып берген. Биылғы жылы бұл шаруа қожалықтың шымен медпункт салу көзделуде. Жалпы ауданда бірнеше шаруа қожалығының басын қосқан 7 кооператив бар. Алтын бесік ауылда ата кәсіпті өркендетіп отырған шаруалардың абыройы асқақ, еңсесі тік. Мерей Мұратханқызы, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстаннан, хабар 24.